Елімізде Каспий теңізінің тартылуы мен итбалықтардың жаппай қырылуын зерттейтін жаңа институт құрылады. Бұл туралы жуырда құрылған су ресурстары және ирригация министрлігі мәлімдеді. Президенттің тапсырмасына сай әзірленген жоба үкімет қарауына ұсынылды. Ал экологтар жаңа институтқа білікті кадр жетіспейтінін айтады. Тақырыпты Нұрлан Қуанышбай тарқатады. Каспий теңізіндегі су деңгейінің төмендеуі көршілес елдерді де алаңдатып отырған мәселе. Сондықтан дер кезінде проблеманы шешу үшін ғылыми тұрғыдан талдау қажет. Жаңадан құрылатын институт Каспий теңізінің су ресурстары мәселелерін, оның өзендер бойынша ағыны мен су деңгейін зерттейді. Сондай-ақ Каспий теңізінің қоршаған ортасына тұрақты мониторинг жасайды. Головной офис будет в городе Актау. Каспий теңізі ондаған ғасырлар бұрын пайда болды. Бұрын болды, қазір бар. Демек, алдағы уақытта да болады. Өйткен ондағы су деңгейіні ғасыр сайын өзгеріп тұратыны табиғи құбылыс. Десе де оны ғалымдар тереңірек зерттей бастайды. Орталық ғимарат Ақтауда, қосымша филиал Атырауда орналасады деп отырмыз. Біз тек Каспий теңізін ғана емес, оған құятын Жайық пен Еділді де зерттеуіміз керек. Теңіз деңгейінің төмендеуі көзге көрінетін кемшілік, алайда негізгі проблема су астында, сондықтан биологиялық ресурстарды да зерттеу қажет. Сонда итбалықтардың жаппай қырылуын тоқтатуға болады, дейді орынбасар Тоқжанов. Білікті эколог ол үшін шетелдік кадрлардың тәжірибесі қажет болатынын айтады. Кез келген ғылыми зерттеу институты жаңадан құрылғанда оның материалдық техникалық базасы мен кадр дайындап алу керек. Бізде қазіргі тап осы күні бүгін оған ешқандай материал техникалық базы жоқ, және бірде бір кадр жоқ. Сондықтан әлгі барлық мәселені кадр шешеді, сондықтан кадрмен қамтамасыз ету мәселесін шешу керек екен. Каспий теңізінің проблемасын зерттейтін ғылыми институт көршілес елдерде бұрыннан бар. Жылдар бойы жүргізілген зерттеу нәтижелері де жоқ емес. Сондықтан олар да өз тарапынан жаңа институттың жұмысына толық қолдау көрсетуге дайын. Это наше общее дело. Каспий теңізі 5 мемлекетке тиесілі, сондықтан бар салмақты Қазақстанға артуға болмайды. Ортақ проблеманы бірлесіп шеше аламыз. Ғылыми зерттеу институттары шекаралас елдердің барлығында бар. Олардың ондаған зерттеу нәтижелері бар. Бізде өз тарапымыздан мамандарды да қажет ақпаратты да ұсынуға дайынбыз. Жоба енді жасақталды. Үкімет алдағы ай ішінде шешім қабылдауы тиіс. Болжам бойынша жаңа институт 2024 жылдан бастап қызметін бастайды. Нұрлан Қуанышбай, Мұхаммед Шатқан, Маңғыстау облысы, Атамекен Бизнес.